Құран Кәрімдегі мұғжиза. 3 сүре Әли Ғымран 48-52 аяттарда Иса Мәсіх, мен сендерге шынымен Хақ Тағаладан мұғжизамен дәлелдермен келдім. Батпақтан құс жасап оған үрлеймін, сонда Хақтың еркімен тіріледі. Тума соқырдың көзін ашам, ала пестеймін деп өлі адамды тірілтем. Үйлеріңде не барын білем. Шынында да бұл сендер үшін бір ғибрат үлгі, егер сенсеңдер. Сонда хауарилар сенді. Хақ Тағала 3 сүре Әли Ғымран 55-56 аятта: Әй Иса Мәсіх, сені мен алушымын, өз тарапыма көтерушімін, қарсы болғандардан тазартушымын. Саған ілескендерді қияметке дейін қарсыларға үстем қыламын. Қарсыларды дүниеде де, ақыретте де қатты азаппен қинаймын. Оларға ешбір жәрдемші болмайды деді. Иса Мәсіхке ілескендер қарсыларға үстем. Бұл Алланың уәдесі.